Тыңда, балақай, бұл орманда кішкентай лақтар тұратын әдемі үй бар еді. Бір күні ана ешкі азық әкелуге жиналып лақтарына: «Ешкімге есік ашпаңдар, сақ болыңдар», деп ескертті. Лақтар анасы жайлап орманға кіріп кеткенше жылы көздерімен ұзатып салды. Анасы кеткен соң, 7 лақ үй ішінде ойнап шаттанып, ертегі күнін жалғастыра берді. Бірақ дәл сол кезде орманнан айлакер қасқыр сығалап үйге жақындай бастады. Қасқыр есік қағып, жұмсақ дауыспен өзін жақсы көрсеткісі келді. Бірақ лақтар бірден күдіктенді. Олар терезеден сыртқа қарап, көлеңкенің анасына емес, қасқырға ұқсайтынын байқады. Қасқыр тағы да алдамақ болды, дауысын өзгертіп, қолына себет ұстап, өзін тәтті тілмен таныстырды. Алайда айлакер қасқыр шыдамай, үйге лап етіп кіріп келді. Лақтар жан-жаққа қаша жөнелді. 6 лақ әр бұрышқа тығылып қалды. Біреуі үлкен сағаттың ішіне кіріп жасырынды. Сол сәтте ана ешкі үйге таяп келіп, іздерден бір сұмдықтың болғанын сезді. Ана ешкі қасқырды тауып, ақылдайламен оны суға құлатып, лақтарын құтқарып алды. Үйге оралған ана ешкіні көрген лақтар қуанып жүгіріп шықты. Олар анасының құшағына асықты. Соңынан анасы сағаттың ішіндегі ең кенже лақты да тауып, бауырына басты. Сөйтіп анасымен 7 лақ қайтадан бақытты өмір сүре бастады. Олар әрқашан бір-бірін қорғауды үйренді.